Отандық ғалымдар көмірден көгілдір отын мен жанармай алдың технологиясын жасады. Бұл әдіс арқылы өндірілген отын арзан әрі экологиялық тұрғыда таза болмақ. Егер жоба тиімділігін дәлелдесе, елімізде машина жасау, химия және металлургия салаларының қанат жаюына септігін тигізбек. ТМД мемлекеттерінде жоқ жаңа технологиямен тілшіміз Назерке Абдрахманқызы танысып қайтты. Көмірден жанармай алу технологиясын Болат Төлеуханұлы 35 жылда зерттеген. Тынымсыз еңбекпен табандылықты нәтижесінде осындай қондырғы жасалды. Оның көмегімен 5 тонна көмірден, 1 тоннаға дейін жанармай, көгілдір отын, қалған қалдықтардан металл құймасын алуға болады. Ал осы әдіспен өндірілген отынның құны көмірдің бағасына байланысты. Алынатын өзімдік құны біздің есептер бойынша 1 литр бензин құны 42 теңге болу керек. Ол өзіндік құны негізі көмірдің құнына байланысты болады әрине. Біз тек қана мысалы сұйық зат алып қана қоймаймыз, мысалы метанол, химиялық заттар. Сонымен қоса біз газдар аламыз. Газификация процесі арқылы алынған синтез газ осы қондырғыға жіберіледі. Негізгі процесіміз осы реакторда жүріп, катализатордың қатысуымен. Катализаторға байланысты біз бензин фракциясын алу мүмкінбіз, және дизель фракциясын. Синтездің уақытына жұмсалады 24 сағат. Жобаны іске асыру үшін технологияларды коммерцияландыру орталығы тарапынан 3 жылға грант бөлінді. Қажетті қондырғылар Петропавлдағы машина жасау зауытында шығарылды. Ал жаңа технологияны өздерінде тәжірибеден өткізу үшін Сарадыр көмір кен орны қызығушылық білдірген. Қазір онда арнайы кешен салынып жатыр. Жоспар бойынша өндірістегі алғашқы сынақ жұмыстары сәуір айында басталады. Ол кешенде мысалы қандай жаңалық, қандай көмірді технологиялық жаңа процестер болса, соның бәрін біз сонда енгіземіз, содан кейін барып сондан тәжірибе сынақтан өткіземіз, сол сынақтан өткізгеннен кейін барып біз өндіріске енгіземіз. Біз қазірде мына Қазақ технология бизнес университетінде оқып жүрген студенттер осында дайындау арқылы дайындалып жатырмыз. Ол бірден, содан кейін Евразиялық университетінің химия факультетін бітірген магистранттарды өзімізге алып, осы технология бейімдеп, соларды дайындап жатырмыз. Отандық инновациялық технологияға қазірдің өзінде көмір өндіруші кәсіпкерлермен Моңғолия мемлекеті сұраныс білдірген. Егер жоба тиімділігін дәлелдесе, күніне 100 тонна көмір өндейтін зауыт салуға мүмкіндік бар. Ең бастысы бұл әдіс арқылы алынған жанармайдың сапасы жоғары, әрі құрамында күкірт, азот қышқылдары болмағандықтан экологиялық таза өнімге қол жеткіземіз, дейді ғалымдар. Назерке Абдрахманқызы, Серік Қоңырбаев, Астана.